қарамдылық команда құрлықтық хоккей лигасында өнер көрсететін Барыс клубынан басым түсті. Міне, сіздер осы кездесудегі соғылған шайбаларды көруге мүмкіндік алып отырсыздар. Алғашқы шайбаны 23-ші нөмірдегі ойыншы Федоров Денис соққан еді. Сарыарқа командасы бірінші кезеңде жауапсыз екі шайбаны Йони Уортияның қақпасына дарта алған. Бұл екінші шайба Саян Даниар және де Голоднюк соққыны жасаған ойыншы Владислав Кулиев. 2-0 нәтижесімен командалар үзіліске аттанған. Одан кейін екінші кезеңде артық құрамда ойнап жүріп Кристиан Томас есеп айырмасын қысқартты. Оған пас шығарған ойыншылар Коди Куник пен Мэтью Фретин. Міне, осы ойын сәтін көрудеміз. Шайбаның авторы 92-ші нөмірдегі Кристиан Томас. Барыс командасының алғашқы шабуылдаушы үштігі бүгін бір-бір шайбадан соқты. Міне, бұл алғашқы шайба артық құрамда, бірақ қуаныштары Барыстың ұзаққа созылған жоқ. Небәрі 4 минуттан кейін Барыстың қақпасына тағы бір шайба соғылған болатын. Артық құрамда ойнап жүріп Иван Безруков, Михаил Рахманов және де Никита Анаховский бұл шабуылды ұйымдастырған. Міне, өздеріңіз көрудесіздер, жақын бұрышқа дәл соққы жасалды. Екінші кезеңде Барыс есеп айырмасын бір шайбаға дейін қысқартқан. Даррен Диттстің пасынан кейін артық құрамда Коди Куник тағы бір шайбан соқты. Есеп 2-3 болды. Бірақ 4-ші кезеңде қарағандылық жым тағы бір шайба соғып кетті. Саян Даниар пас шығарған ойыншы, ал Владислав Кулиев шайбаның авторы. Оны қазір сіздер көрудесіздер. 3-ші кезеңде соғылған шайба. Міне, қазір оны да біз көреміз. Оның алдында әрине Михаил Рахмановта осындай мүмкіндік болған, қақпашымен бет-бет шыққан еді. Ал міне, бұл Саян Даниярдың басынан кейін Владислав Кулиевтің шайба соққан сәті. Жылдам ұйымдастырылған шабуыл өз нәтижесін берді. Ал одан кейін ойының аяқталуына 1 минут 44 секунд қалған сәтте Кристиан Томастың көмегімен Мэтью Фретин есеп айырмасын 3-4 қылған еді. Бірақ бұл жеткіліксіз болды. Барыс қанша тырысқанымен Дмитрий Еремеевтің қақпасына шайба соға алған жоқ. Қазір оны біз көрерміз. Міне, Мэтью Фретин шайбаның авторы. Осылайша олар міне шайбаны соғып отыр. Есеп 3-4, бірақ кездесу аяқталар тұста Дмитрий Еремеев өз қақпасына бір шайба өткізіп алатындай жағдай болған еді. Міне, матч аяқталды.